14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Оның жазған әр туындысы тереңнен толғайды, ойды қозғайды. Ах ұрғызып күйіндіреді, еріксіз сүйіндіреді. Сондықтан да болар, оны зерттеушілер ойдың ақыны деп бағалайды. Әрі оның жырлары жай ғана ақпараққа жазылып, архивтерде шаң басып жатпады. Жүрегінен бұлқынып шыққан жырлары жүректерге жазылды. Оның «Менің Қазақстаным» деп аталатын өлеңі тәуелсіз еліміздің гимніне айналды. Оның жырын «Мен қазақпын» дейтін әр адам жатқа айтады. Міне сол жүректерден орын алған жырдың иесі Жұмекен Нәжімеденов. Ақын жарының айтуынша, ән өлеңін жазуға 2 сағат уақыт кеткен. Бірақ соны шын шеберлікпен шыңдауға аталған қысқа мезеттің өзі жетіпті. Жүректе бұлқынып, шығарға саңлау таба алмай тұрған сәтте кеудені қақ жарып шыққан ән күні бүгінге дейін сөзінің мәніне ескірмей, әннің сәні жоғалмай халқына қызмет етіп келеді. Міне осындай өлмес туындының әуенін жазған халқымыздың дара ұлдарының бірі Шәмші Қалдаяқов еді. Менің Қазақстаным деген әнді жазу тура келді. Оны әнді қазір қалай деп түсінуге болатынын болмайтынын мен білмеймін. Кезінде біздің мынау терістіктегі солтүстіктегі 5 облысымызды Целинный край қылып бөліп жатқан болатын. Целинный край қылып бөліп жатқан кезде сосын жұрт шуылдап, бұл қалай, орыстар бөліп алайын деп жатырмын, солтүстік облыстарымыз деген шу шығып, айқай шығып, сөйтіп жатқан болатын. Сол кезде Қазақстан, менің Қазақстаным деген деп жазған ұран әніміз еді. Алтын күн аспаны, алтын дән даласы, думанды бастады далама қарасы. Кен екен жер деген жергеден шықты ғой, дән егіп келеген қалсақым мұқты ғой. Менің Қазақстаным әнінің мәтініне елбасы Нұрсұлтан Назарбаев уақыт пен тәуелсіздік талабына сай тиісті өзгерістерді өз қолымен енгізгеннен кейін ән 2006 жылдың қаңтарында дүйім қазақ елінің ән ұранына айналды. Мен қазақпын дейтін бүкіл жұрт менің Қазақстанымды оң қолдарын жүрекке қойып бір ауыздан шырқайды. Әннің өзегі ежелден еркіндік аңсаған халықтың қанын ойнатып, өзгеше бір серпін беріп, намысын жанып, тек алға жетелейді. Әннің ғұмырлы болуының сыры осында болса керек. Жалпы мектепте оқып жүрген кезде бізде музыкадан беретін мұғаліміз класстан хор ұйымдастырды да бізден. Абайдың көзімнің қарасы, сосын Жұмекеннің менің Қазақстанымды айтқызатын. Менің Қазақстанымды айтқан кезде бір жерінен қателесіп кетсек, кәдімгідей ұрысып, біраз уақыт ұстап, тіпті түнге дейін ұстап бізді қайта-қайта айтқызған кездер болды. Сол кезде сол кісінің бір өзінің бір ойы, кейін бұл менің Қазақстанымды білмесеңдер өте ұят болады, өйткені ол түптің түбінде еліміздің гимніне арналады деп біздің әрқайсымызға бір ұрысып тұрып айтқан еді. Шындығында да кейін мысалы осы ән бүкіл қазақтың ән ұранына айналды. Жалпы о баста Шәмші аға екеуі бұл әнді жаңағы тың игеру науқаныға қарсаңында жазғаны белгілі, бірақ кейін елбасымыз кейбір жерлеріне түзету енгізді. Оны Жұмекен ағамыздың жары Нәсіп апамыз да қолдады. Сөйтіп қазір әрбір қазақтың жүрек тұсына оң қолын қойып тұрып айтатын үлкен бір ән ұранына айналды. Мысалы спорттық үлкен бәсекелерде, басқа да мысалы үлкен-үлкен жиындар өтер алдында осы ән ұран қойылған кезде бірден Жұмекен ағамыз бен Шәмші ағамыз есімізге түседі.
Соқтан Жұмекеннің өлеңінің әнұранына айналғанының өзі бұл осы кісілерге көрсетілген құрмет деп білемін. Жұмекен Сабырұлы Нәжімеденов 1935-1983 жылдар аралығында өмір сүрген алаштың ардақыны. Туған жері Атырау облысы Құрманғазы ауданы Қошала құмының Ашақ деген жері. Көп деген өлеңдердің, дастандардың, роман повестердің авторы. 2010 жылы «Менің Қазақстаным» атты жыр жинағы үшін Жұмекен Нәжімеденовке Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығы берілді. Жұмекен ағамыз сол біздің топырақта дүниеге келген, нақты дүниеге келген жері Қошалақтың құмы, соның ішінде Ашақ деген сор. Әкесі Сабыржан, әкеден жалғыз, Жұмекен де Сабыржаннан жалғыз. Сол Ашақтың құмында Сабыржан екінші дүниежүзілік соғысқа аттанып бара жатқан кезінде әкесі жаңағы құмның үстіне табанын бастырып, үстіне қазан жаптырып қойған, кейін құлының ізін қарайын деп жүрген сондай бір сағыныштан туған нәрсе еді. Сондай оқиғалар көп. Мысалы, Алматыға 84 жылы келдім. 1984 жылы Алматыға келдім. Үлкен бір өкінішке тап болдым. Өкінгенім, Жұмекен бір жыл бұрын қайтыс болып кетіпті. 83 жыл күзде. Бір жылға да жетпейді, сол 7-8 ай бұрын қайтыс болып кеткен. Жұмекенді кейін танығаннан кейін, поэзиясын танығаннан кейін, мен қатты өкініш алдым мен. Қап шіркін-ай, бір жыл бұрын келгенімде, сол кісіні барып көргенімде, сол кісінің аузынан бір лебізін, сөзін естігенімде, бұл қаншалықты деңгейдегі тарихи тұлға екендігін мен сол кезде-ақ таныдым. Жұмекеннің атасы Нәжімеден немересін кішкентайынан қасына алып жатып, жыр қиссаларды, ертегілерді оқып береді екен. Жұмекен атасынан және өзі алғашқы ұстазым деп отыратын Хамидолла Қабдешев деген ағасынан естіген жыр қиссаларымен сусындап өскен. Сол кезде тыйым салынған Сәкеннің, Ілиястың шығармаларымен де танысады. Жұмекен жырларының терең ойлылығы, тілінің шұрайлылығы, ақындық шеберлігіндегі ешкімге ұқсамайтын даралығы, оның жастайынан бойына сіңірген тәрбиесінен екендігі даусыз. Жұмекен Абайдан кейінгі үлкен философияны, үлкен ойды қазақтың рухани әлеміне көтерілген ойды бұрынғыдан да биік белеске көтеріп алып кеткен ұлы ақынымыз. Егер Жұмекен творчествосына үңілетін болсаңыз, оның сонау ең алғашқы шыққан жыр жинағы балаусасының өзінде үлкен тереңіздер, ойлар жатыр. Әсіресе Жұмекен күй кітабын жазу арқылы мына отаршылдыққа бірден-бір қарсы шыққан қазақтың санаулы ақындарының бірі. Жұмекен Нәжімеденовтің кітапханасы өте бай болған. Оқу жан байлығы ғой. Жаны кедей адамнан қандай қазына шығады. Жұмекен ақын жақында деп сөзін бастайтын еді дейді көзін көргендер. Жолдасының үйіне бардым, кабинетіне кірдім, кітапханасын көрдім. Оның кітапханасының қасында менің кітапханам әлдеқайда жұпыны. Ол жерде қолға түспейтін небір кітаптар бар. Дүкендегі товар секілді қолға ұсталынбаған, оқылмаған. Ол жігіттің кейінгі жылдары өлеңде неге өспей қалғанын сонда білдім деп кейіп өкінген. Ол өте көп оқыған, бірақ мынаны оқыдым, ананы қарадым деп еш уақытта дандайсымаған. Мынау Маркс туралы замандастар айтады екен, «Капитал» деген кітабы бар ғой атақты Маркстың, таңғалады екен. Маркс қандай керемет ана «Капитал» жазған дейді ғой. Сонда ол кісінің прозасы болсын, поэзиясы болсын да жазған мақалалар, тіпті кеше оқыған күнделіктері ең соңғы өмірден өтерде кезде инфаркт алып кетті ғой. Сонда күнделіктерін оқысаңда да жазғандары мықты, шынында да өте мықты да, бірақ Жұмекеннің өзі жазғандарынан да мықты тұғын. Оны мен жақсы көргеннен кейін, тек шәкірті болғаннан кейін мен айтып тұрған жоқпын. Мысалы, ол кісі қайтқан кезде болсын, оның алдында болсын да коллектив Жұмекеннің деген бір ықылас, терең ықылас бар болатын. Мысалы, қайтқан кезде теңселіп кетті. Немесе ол бір үлкен қызмет істейтін кісі емес, бөлім меңгерушісі ғана ғой, қарапайым кісі мысалы да. Қандай міндет артар едің жаңа күн, көктемде бір жарсам мен ашылып, бір ғажай бәйтерек боп талабым, бұтағыңа ұя салар жас үміт. Жолаушы едім, үмітімді қуған ем, мені сенім, сенімді мен әлдейлеп.
шаршармын мен, сонда дағы туған ел, бір бұтаңа сүйенермін қалғы екеп. Жортармын мен күн-түн қатып сабылып, қалар алыс бұйра тозаң болдырап, тыныстармын аспан болтын жамылып, ай астында ақ бұлақ боп сылдырап. Рахымжан Отарбаев ағамыз, көп әңгімелесіп сырласамыз, ол кісі де Алматыға келген кезде Жұмекеннің қамқорлығын көп көрген айтып отады. Көп ақын жазушыларға, әсіресе жас қаламгерлерге, өлеңін баса алмай, өлеңін шығармай жүрген қаламгерлер қанатының астына алып осы бағыт-бағдар берген айтып отады. Жұмекенмен қанаттас болған қазір осы үлкен жас алқымдап қалған кісілердің өзі Жұмекен туралы айтты десеңіз кәдімгі ақтарылып сөйлеп кетеді. Соның бәрі неден? Ол тек Жұмекеннің ақындығы ғана емес, ол кісінің адамгершілігі де бір төбе екенін білдіретін сияқты. Қадыр Мырзалиевпен ұзақ араластым мен. Сонда Қадыр ағам маған айтатын, мен қанша жазсам да осы Жұмекенше жаза алмадым деп өзі ашық мойындады. Мысалы, ол айтып келеді, күйді жазып келеді де Жұмекен, жеңілдігі көбіктей, ауырлығы табыттай деп айтады күйді. Құдірет, бұл қалай айту, бұлай айта алмаймын мен. Айтып келеді де, сынып түссе бір бұтақ қабырғама қараймын дейді Жұмекен. Бұл не деген құдірет сөзі? Қадыраға айтады, мен олай айта алмасам. Көрдіңіз бе? Бірақ Қадыраға өзінің ана ерім деген кітабында Жұмекен туралы жазып кеп айтатын жерлері бар. Жұмекен өлең жазғанда маған көрсеткенді ұнататын еді. Жұмекеннің өлеңдерін мен оқушы едім, алғаш маған көрсететін еді деген сияқты. Оны үлкен мақтанышпен айтып отыр ол кісі. Көрдіңіз бе? Жұмекеннің өлеңін мен оқушы едім деген ол Қадыр үшін абырой болып тұр. Көрдіңіз бе? Ол мойындамағанда не енді ол? Сондықтан ол Жұмекенді Тұманбай да мойындаған, Жұмекенді барлығы түгел мойындаған. Жұмекенге ақындық дарын сүйектен дарыған, Алладан берілген қабілет. Бесінші атасы Қартпамбет тарихта аты қалған атақты жырау болса, өз әкесі Сабыреден соғысқа кеткенде қоңыр бұлғары тісі бар арабша жазумен жазылған екі дәптер өлеңін қалдырып кетіпті. Соғыс кезінде әкесі жаңағы соғыстан қайтпай қалған кісі ғой, неғылған атасының қолында өскен, жаңағы әжесінің қолында өскен ғой енді, неғылған сол өзде қиындықтарда біледі осы екі өмірді салыстырып, не жалпы ол кісіні жаңа терең ақын, философ ақын деп сөйтіп атады ғой. Егер үңілсе оның философиясында тереңдігінде түсінуге болады, егер ұмтылып оқыса. Енді ана бетінен қалқса әрине түсіну қиындау болуы мүмкін, бірақ мен өзім әйтеуір түсінемін. Өйткені енді оны түсінемін деп бір мақтанышпен айтып тұрған жоқпын. Өйткені өмірде ол кісімен араласқан кезде өте бір жақсы көрдім. Өйткені ол мені жақсы көрейін істемейді, бір ұстаз болайын істемейді, бәрі табиғи болатын, табиғи да. Жұмекеннің даралығы тыңға түрен салғанында, оның жырларындағы тереңдігінде, өзіне дейінгілердің ешқайсысын қайталамайтындығында, ешкімге еліктемеуінде, өзіндік дара пікірі темірқазығы болуында, өзіндік қырымен танылуында. Жұмекен мектебінде оқу, Жұмекеннің ауылында дүниеге келу арқылы әдебиетке деген жалпы қызығушылықты осы Жұмекен ағамыз дүниеге әкелді. Өйткені әжем Жұмекенді айтқан сайын оның ақындығына қызықтыратын, міне ақын болсаң осы Жұмекендей болу керек, тек қана осы Атыраудың ғана емес бүкіл Қазақтың ұлы мақтанышы деп құлағымызға құйып өскеннен кейін де шығар деп ойлаймын, Жұмекен сияқты болуға деген бір қызығушылық пайда болды. Сөйтіп жаймен 7-8 сыныпқа келген кезде өзімде бір басқаларды оқыған сайын бір еліктеушілік пайда болады ғой, өлең жаза бастадым. Әрине Жұмекенге жету қайда, бірақ енді тырнақалды туындыларымда сол Жұмекенге арнаулардан, сол айналамыздағы асыл жақын адамдарымызға арнаған өлеңдерден бастап Жұмекеннің шығармашылығына еліктеуден басталды деп айтуға болады жалпы. Ал енді Жұмекен ақынның өлеңі әр кезде әр қалай ашылады деп отырып қой жаңа. Бала кезде оқыған әсер мүлдем бөлекте. Кейін мысалы 20 жасында Жұмекенді басқаша түсінуге болады, 30 жаста мүлдем басқаша болады. Өйткені неге? Жұмекен ол ойдың ақыны, ойдың ақыны болғанда ол ой философиясы, сезім философиясы сияқты біздің қазақ поэзиясын үлкен бір деңгейге жеткізген ақын. Бір бүйірді қызса деп ем өлеңім, бір ұйқыны бұзса деп ем өлеңім, ақылдыға қай қалдырсам деп едім, ақымақты ойландырсам деп едім деп өлеңнің биік те асқақ рухы мен әрі ізгі жанның делебесін қоздыратын 60-шы жылдардың басында Жұмекеннің жүрегінен жыр болып төгілген лирикалық өлеңдер қазақ поэзиясын үлкен бір биікке көтереді. Жұмекеннің
Мен кідірсем, терім сүртіп бір сәтке бүкіл дүние тұрып қалар секілді дейді. Мәселен, мұны осындай бір ауыз сөзімен ақ, мына бүкіл елдің қоғамның жауапкершілігі әрбір адамда осындай болса, біздің қазір бүгінгі айтып жүрген озық елдің қатарынан ойып тұрып орын алатынымыз сөзсіз. Мен сүйетін бір құс бар, жоғары үш, жоғары. Сен ататын дұшпанның таусылған жоқ оғы әлі дейді. Міне осы сияқты үлкен тереңде пәлсафалық ойлары әрбір өлеңінде кездесіп жатады. Немесе баяғыда біз студент кезде бәріміз бір-бірімізге айтып жүретін, былай тұршы көлбеңдемей тау жақтан бір жел ессін, дауылдардан қорғып қалар дарбазам сен емессің деп келетін осындай бір дауылды үлкен-үлкен ойлы толғам-толғам ойларды осындай лақтырып-лақтырып күрделі сөйлейтін ақындардың бірі болғандықтан. Жұмекен өз заманынан озып туған ойлы ақын. Жұмекеннің өлеңінде сылдыр сөз, әсіре қызыл көз алдайтын жылтырақтық жоқ. Жүрекпен жазған ақын ол дақпа-дақ, ұйқас қуалау, саусақ бүгіп, буын санау деген таптаурынға бағынбаған ақын. Сол даралығымен де өзгелерге ұқсамады. Ойының тереңдігі, тыңнан түрен салар тапқырлығы талайды таңырқатты. Әдебиетші қауымның оң бағасын алды. Тағдырлы ақын деп айтқаным, олы мысалға ең жақын досы оның Асқар Сүлейменов болды. Асқар Сүлейменов деген қандай деңгейдегі мысалға жазушы сыншы. Оның ең жақын досы Әбіш Кекілбаев болды. Әбіш Кекілбаев деген қандай кеңдіктегі, қандай биіктіктегі тұлға болды. Оның ой өрісі, оның көріп тануы, дүние таным қалай болды. Сонда жас күнінен Асқар Сүлейменов, Әбіш Кекілбаев, Жұмекен Нәжімеденов үшеуі дос. Үш дос, үшеуі де ұлы тұлға. Көрдіңіз бе? Бұл өзі әркім өзінің табиғатына жақын адаммен достасады. Сонда Жұмекеннің өзі консерваторияға түсіп, өзі Дәулескер күйші күй тартып жүрген кездегі, алғаш жазған өлеңдерін оқып жүрген кездегі. Сонда таныған адамдар, осы Асқар Сүлейменов, Әбіш Кекілбаевтар, сол кезде мойындаған. Шерхан азамат қой деп айтып отыратын Жұмекен. Өз ұламызден естік. Мына ол кезде жасалаш, леншілас деп аталады да, жасардың кезінде Шерхан, Шерхан Мұртаза жетекшісі, бас редактор. Сол кейін сол субобстарға қайта-қайта қатысып жатады енді, жақсы бар, жаман бар қатысып жатады ғой. Соны келіп зерттеген ғой. Зерттесе кісі қиянат жасағандар. Қарап тұрсаң білінеді, әлімжеттік жасаған келімшектер де, келімшектер әлімжеттік жасаған және ұлттық проблема бар. Бірақ оны өзі айтуға болмайды. Ұлт пен ұлт бірдеңе деп те, ол енді халықтың арасында от жаққан сияқты көрініп кетеді. Қазірде де солай ғой, тек айтуға болмайды ғой. Абайлап айтпасаң да, соны зерттеп, сонда ақсақалдар айтқан, шырағым бұны зерттемей ақ қой, әуремей ақ қой, аман есеңді қайтқаның дұрыс дедің. Қазақтың ақсақалдары ғой, бұның ұштығына ешкім жете алмайды деп. Өйткені шынында өздері аз ғой, аз, одан кейін соны тәуекел деп бірақ зерттедім дейді. Зерттеген, сөйтіп бәрін апарған, сөйтіп шырағыңа көрсеткен, мына мынандай мәселе, мынандай мәселе деп. Өйткені біліп тұр, ана қиянат көргендер, зәбір көрген кісі өлімі болған тіпті бар ғой, осы солтүстік облыстарда ғой, кісі өлімі болған, сол кезде жаз деді дейді басамыз. Соны жаздық дейді, жаздым дейді. Жаздым бас дейді, соны шу көтеріліп, ана орталықтан араласып та жаңа Алматыдан сөйтіп араласып бір кезде. Енді оны жазғанда ана ұлттық мәселе деп ана шиқан шығарып өтпейді ғой. Ана фамилиялардан, аттардан білініп тұр дейді. Кімдер зәбір көрсеткені, кімдер зәбір көргені де, содан үлкен сол қозғау болып, сол кезде жаңағы біраз кісілер жаңа әділет жұмыс істеген ғой енді сол кезде. Әділеттік орын алып әйтеуір ана адамдар тиісті жазасын алып жаңағы зәбір көрсеткендер де. Қанша дегенмен сол кезде мынау қандастарымыздың бір орхындық көтеріп осындай сондай жағдай болғанда соны айтып отырған шерағын не рахмет шерағыңа батылдық қылды кезген адам өйтіп оны жазғызбас еді дейді да ол кезде ол кімнің кішіпейілдігі ғой жазып отырған өзінікі де ерлік қой мысалы жап жас жігіт қой оның жас жігіт қой әдебиет тарихындағы мысалдарға жүгінсек баллада жанры 14-ші ғасырдан бастау алады сондықтан баллада жанрының шығу тарихы жекелеген нақты тұлғалардың есімімен байланысты міне сол баллада жанры да заманның құбылмалылығына әдебиетке ірі тұлғалардың келуіне байланысты әртүрлі өзгерістерге ұшырап отырған 60-шы жылдардан кейін қазақ әдебиетіндегі сюжеттік баллада жанрының дамуына сүбелі үлес қосқан Қайнекей Жармағанбетов пен Кеңшілік Мырзабеков болса лирикалық баллада жанрының қанаттануына еңбек сіңірген
Ғафу Қайырбеков пен Жұмекен Нәжмеденов деуге болады. Тіпті өз заманында Жұмекеннің прозасы, романдары үлкен сынға ұшырады, бағаланбады. Оның ең басты себебі бұл үш роман, басқа да әңгімелері ақынның. Мынау советтік идеологияға сәйкес келмейтін, социалистік реализмнің шеңберіне сыймайтын, мүлде жаңа сипаттағы, мы қазіргі айтып жүрген, модернистік сипаттағы мүлде бөлек. Бітімі бөлек, жазылуы бөлек, басқа туындылар еді. Сондықтан да Жұмекеннің осы шығармалары үлкен сынға сұрады, сыншылар тарапынан өз бағасын алған жоқ. Жұмекен тек қана прозаик болған жоқ, ол сонымен қатар үлкен мықты аудармашы болды. Мысал үшін, ол орыстың ең күрделі ақыны Андрей Вознесенскийдің өлеңдерін қазақша сөйлетті. Менің бір таңғалатыным, осы Вознесенский мен Жұмекеннің өлеңдерін салыстырып оқыған кезінде Жұмекеннің зердесінің қаншалық мықты екеніне көзім жетті. Сонда анау Вознесенскийдің кейбір өлеңдерін түрлендіріп, тіпті ол өлеңді сол түпнұсқадан асырып, тереңдетіп, қазақтың ұғымына сәйкес жеткізіп, керемет жеткізген. Содан кейін бұл Жұмекеннің ең бір үлкен ерекшелігі бұл жаңа айтып отырмыз ғой, ойдың адамы, оны жұмбақ адам деп, жұмбақ жан деп те айтып жататын мысалы. Жұмбақ ештеңесі жоқ Жұмекен. Оны жұмбақ емес, оны тануға өресі жетпейді көптің. 1913 жылы Қазақ газетінде Ахмет Байтұрсынұлының Абай туралы мақаласы шықты. Қазақтың бас ақыны деген. Сол мақаласында Ахмет Байтұрсынов жазады. Абай әр нәрсені тереңіне жеткізіп жазады дейді. Егер Абайды түсіне алмай жатсақ, бұл Абайдың кемшілігі емес. Бұл өзіміздің кемшілігіміз деген. Жұмекенді жұмбақ деп жүрсек, біз ол біздің өзіміздің кемшілігіміз. Ол Жұмекен бірдеңе жасырып кеткен жоқ ол. Ол өзінің деңгейіндегі бір оқырманға арнап жазып кетті. Жұмекен сияқты танитын оқырман бар деп жазып кетті. Кез келген ақын солай жазады. Сонда ол Жұмекеннің танымы ол өте жоғары деңгейде болғандықтан ол бізге жұмбақ болып тұр, көрдіңіз бе? Ол жұмбақ іштеңіз де жоқ, оны ашу керек, ол жұмбақты шешу керек. Ол шешілетін жұмбақ, сол танымға жету керек, оны шешу үшін. Ақын мінезі жырында, тумасында жайсаң мінезді Жұмекеннің жыры да сондай. Жыр әлеміне кіріп келген кездің өзінде ақын туындылары жырдың інжу маржандары болды. Ақынға еліктеушілер бар. Мұқағали құсап жазатын ақын көптен көп. Қадыр Мырзалиев құсап жазатын ақын көптен көп. Кім Мұхтар Шаханов құсап жазатын ақын көптен көп. Еліктеуге болады. Барлығында игеріп алуға болады оларды. Көрдің бе? Мұқағалиді де меңгеріп алуға болады. Қадырды да меңгеріп алуға болады. Бұл жерде Тұманбайды да бәрін де меңгеріп алуға болады. Көрдіңіз бе? Ал Жұмекеннің ұлылығы бұл ешқандай еліктеуге болмайтын ақын. Еліктей алмайтын ақын. Көрдіңіз бе? Оған еліктеймін деп еліктей алмайды. Өйткені еліктеу үшін де оған өре керек. Көрдіңіз бе? Бұл Жұмекеннің ең бір ұлылығы. Кез келген адам еліктей алмайтын. Ұқсаймын десе де ұқсай алмайтындығы бұл Жұмекеннің ерекше даралығы деп айту керек. Жұмекенді оқыған біздің тұстастарымыздың көбісі әдебиетке жеңіл-желпі емес, осындай ойлы көзбен қарауға әдет тапты. Соған үйретті Жұмекен, терең болуға, биік үлкен-үлкен мақсаттарды, үлкен-үлкен биік шыңдарды алуға осындай үлкен шығармашылығымен мойындатып кеткен ақын. Еліміздің астанасында Жұмекен Нәжмеденов атындағы көше бар. Ақынның туған ауылында бір ауыл және орта мектеп оның есімімен аталады. Міне сол мектепте кезінде ақын отырған парта әлі бар. Оған тек озат оқушылар ғана отырады. Сол партаға отыру үшін біз оқып жарысатынбыз дейді ақынның жерлесі Серікбол Хасан. Мектеп ауыстырып Нұржау ауылына көшкен кезде тағы да қызық жайтқа тап болдық. Бұл Нұржау мектебінде Жұмекен оқыған мектеп екен. Мұның ертедегі есімі Ворошилов мектебі, одан кейін Ленин мектебі, кейінірек осы тәуелсіздік алғаннан кейін Нұржау мектебі болып өзгертілді.
сол мектепте Жұмекен ағамыз оқыған, білім алған және Жұмекен ағамыздың отырған партасы болатын бізде. Сол партаға ең үздік оқушылар Жұмекен оқыған партаға отырғызу деген бір дәстүр пайда болды. Содан біз барынша бір үлгілі болуға, жақсы оқуға, сол партаға оқуға отыруға тырысатынбыз. Сол 90-шы жылдары осы одақтың төрағасы Нұрлан Оразалин ағамыз бар, Ақыштау апамыз бар. Жұмекеннің мерейтойы қарсаңында біздің сол мектепке келіп, ескерткіш тақта орнатқан. Біздің мектепке кіріп келе жатқан кезде, есіктің үстінде жаңа бұл мектепте, бұл мектепте Жұмекен Нәжімеденов оқыған деген жазу болды. Соның өзі бізге үлкен мақтаныш еді. Мысалы, олимпиадаға барған кезде, ауданаралық әртүрлі жарыстарға барған кезде мен Жұмекен оқыған мектепте оқығам деп айту бізге үлкен мақтаныш болатын. Жұмекен поэзиясында керісінше қоңырқай кештің мезгілін адамның өмірімен байланыстырып, көзді ашып жұмғанша өте шығатын жалған тіршіліктің табиғатына үңілу жиірек ұшырасады. Қоңыр шешем, қоңыр кешті жамылып, көзін сулап қалып еді қамығып. Қоңыр жолға түсіп едім мен өстім, қоңырқай ой маза берер еместік. Қоңырайып жатыр алда жол әлі, кеудем кейде қоңыр жырға толады. Қазақ қоңыр әнмен бесік тербетіп, өргізіп дау қоңыр-қоңыр баланы. Қоңыр күні, қоңыр дала, қоңырын, қоңыр күймен өтіп жатыр өмірім. Ақын үшін қоңыр кеш өтіп бар жатқан адамның өмірі. Сол беймаза тірлігіңді босқа өткізбей, әр ізгі жанның көкірегінде бір жарық сәуле қалдыруға тырыс деп үндеу тастайды тұлғалы ақын сөздері. Жұмекеннің мысалы қоңыр ақын деп атайды. Ол не үшін қоңыр? Оның өлеңдеріндегі бір әртүрлі түстер, соның ішінде қоңыр түс деген сияқты. Жалпы бұның бәрі Жұмекеннің бұлай жұмбақтыққа, жалпы тереңдікке ұмтылуы сол өзінің қоңыр топырағынан ба деп ойлаймын кейде. Өйткені ол шағылдан дүниеге келген, шағыл деген жаңағы құмның ортасы, бір шөл-шөлейтті жер. Мысалы Табылды досым ағамыз айтады, біздің елде қыдырса егер бір жаздай, талай ақын кетер еді жер жазбай деп. Жалпы сондай ортаға басқа адамдар алып кеп, міне Жұмекеннің жері осы, топырағы осы, көріңіздер десе таң қалуы мүмкін де. Мынандай топырақтың үстінде, шағылдың үстінде тұрып, айналасында бір құлпырған табиғат жоқ, қалай бұл мықты ақын шығуға болады деп. Жалпы сондай бір өзінің сондай бір тереңдігі, сондай бір құпиясы жатқан болу керек деп ойлаймын. Маржанның бәрі түбінде болатыны, тереңде болатыны секілді Абай да, мынау Жұмекен де өте тереңде. Оның бүкіл сыры, жыры, айтатын ойы, мән маңызы мұрасының мәні де, мұрасы да, мағынасы да сол тереңде жатыр. Сол тереңіне маржан тергендей Жұмекеннің шығармаларын тере білу керек. Шұбартаулықтардың бастамасы дейді, қазақ жастарын жа, Шопан Болат басқа сондай еңбекке баулаймыз деп, шопандыққа да енді ол еңбектің бәрі құрметті, жақсы ғой, бірақ сонда арнайы тапсырмамен жастар орталық комитеттігі бар, жасыл әртістігі бар, барып соны жазу керек қой, енді марапаттап деген сияқты жақсында. Сондай тапсырмамен барған, бірақ бұл жаңағы барым барып алып бәрімен оңша сөйлескен кезде былай отырып та, әй жақсы, қой баққанда жақсы, басқасы да бәрі де жақсылық қой, бәрі жақсы, бірақ былай оқып қалмаңдар, араларында талапкерлер бар ғой, оқимын деген, қалмаңдар, оқыңдар деген ғой, айтып та бәрін айтып та. Сонда тереңін ойлап отыр ғой, сонда ол барлық маман өзімізден шығу керек қой, сонда сол кезде де ойлап отыр. Осы Жұмекенді насихаттау қазіргі таңда қарқынды жақсы жүргізілсе, ол өскелең ұрпаққа да үлкен оның өнегесі, ғибраты, тағылым болды. Өйткені Жұмекен ол өз отанын сүюге үйретеді өлеңдерінде. Адамгершілік сезімді қастерлеуге үйретеді Жұмекеннің өлеңдері. Жұмекеннің өлеңдері мынау дәстүрді керемет насихаттайды, қазақтың дәстүрін мысалы үшін романдарында қалай керемет суреттейді дәстүрді. Оның жұлдызы, оның жырларын терең ұққандар көбейе түскен сайын биіктей береді. Ең шырқау биіктерден артында жүзеге асқан абзал мақсаты мен адал еңбегін қалдырған, рухани бекзаттық пен суреткерлік қайсарлықтың үлгісіндей ғұмыр кешкен Жұмекеннің жұлдызы жанбағанда кімнің жұлдызы жанады? Жанады, жанғанда қандай? Әбіш Кекілбаев. Жұмекен қазақ әдебиетіндегі теңдесі жоқ ірі тұлға. Ол өлілгенше әдебиетке адал қызмет етіп, өнердегі арзандықтың,
жалған атақтың ағысына қарсы жүзді. Жұмекен поэзиясы сөз өнерінің ұрпақтар жаназығы екендігін дәлелдейді. 20-шы ғасырдың 60-шы жылдарынан бастап, осы кезеңге дейінгі жарты ғасыр бойы шығармалары байтақ елімізді ұлттық, отаншылдық асқақ рух қуатымен баурап келеді. Ақынның өзі өмірден өткенімен, оның отты да ойлы жырлары халықтың жүрегінде мәңгі сақталады.